Зейнетақы қорындағы жеткілікті мөлшерден артылған қаржыға жер телімін сатып алуға болады. Бұл туралы отбасы банк өкілдері қаржы ұйымдағы депозиттерге қордан қаржы аудару бойынша өткен брифингте мәлімдеді. Биыл қордағы ақшаға сатып алынған ең қымбат үйдің бағасы 162 миллион теңгеден асқандығы да айтылды. Дарын Сағитов тарқатады. Енді зейнетақы қорындағы артық ақшаға жер телімін сатып алуға мүмкіндік туды. Ол учаскеге баспана салудан бөлек жеке шаруашылық жүргізуге де болады. Бірақ азамат сатып алған жерге 2 жылдың ішінде үй салу керек. Мерзім аяқталғанда ақшаны мақсатсыз жұмсаған расталса, алған қаржыны зейнетақы қорына қайтаруға міндетті. Тұрғын үй құрылыс жинақ жүйесіндегі депозиттерге берілетін артықшылықтар, яғни банктен қосылатын 2% мөлшерлеме, оған қоса мемлекеттен жыл сайынғы берілетін 20% сыйақы осы депозиттерге де жүргізіледі. Бүгінгі таңда 370 мың адам зейнетақы қорындағы жинағын тиімді пайдаланып, игілігіне жаратып отыр. Өкініштісі олардың тек 5% ғана жастар. Бұл ретте олардың еңбек өтілінің аздығы да басты себеп болуы мүмкін. Дегенмен банк өкілдері жаңашылдық әсіресе жастарға тиімді болады деп отыр. Жалпы биыл қордағы ақшаға баспана сатып алғандар анағұрлым көп. 179.192 мәміле ипотекасы жасалды. Бұлар баспананы толығымен сатып алғандар. Ең қымбат баспана премиум санаттағы тұрғын үй. Ол 162 миллион 400 мың теңгеге сатып алынған. Ең арзаны 1 миллион теңгеге жоқ. Бұл аудан орталығында немесе ауылдық жерде болуы мүмкін. Банк өкілдері баспана бағасының өсу қарқыны төмендейді деп болжам жасап отыр. Себебі зейнетақы жинағын пайдалану 1 сәуірде аяқталады. Оның үстіне қазір қабылданып жатқан өтініштердің көбі депозиттерді толықтыруға немесе ипотеканы жабуға арналған. Ал баспана сатып алуға өтініштер тым аз деді банк басшылығы. Дарын Сағитов, Дархан Әлібек, Қазақстан ұлттық арнасы.